Ассаламу алейкум, қымбатты көрермен, Жетісу арнасының тікелей эфирінде жаңалықтар, студияда Марлен Айдарханұлы, сурда аудармада Айгүл Жұмашқызы. Қымбатты көрермен, бүгін көретіндеріңіз. Облыста жылту маусымына дайындық басталды. Биыл 105 көпқабатты тұрғын үй орталық жылу жүйесіне қосылады. Еңбек заңы араша, жұмыс берушінің қызметкерлерінен COVID жұқтырмағаны туралы анықтама сұрауға құқысы жоқ. Дихандар дабыл қағады, су тапшылығынан шелектік шаруалардың егістігі қурап барады. Қазақ телевизиялық және радио хабарларының сапасын арттыру қажет. Арзан ойын, күлкіден көрі, ұлттық идеяға қызмет ететін төл бағдарламаларды молайту керек. Мемлекет басшысы Қасым Жомарт Тоқаев республикалық ана тілі газетіне берген сұхбатында. Елімізде түсіріліп жатқан кинолардың сапасы мен көтермелерін атап өтті. Ақпарат өнімдері Ресей бағдарламаларының көшірмесінен емес, қайта қоғамдық ойдың қайнар көзіне айналуға тиіс екендігін атап өтті. Айтуынша, тарихи оқиғаларды дәріптейтін, қазіргі қоғамда да бейнелейтін сапалы дүниелер келек. Жалпы ел президенті ел мәселеге кеңінен тоқталды. Сұхбатының ең ауқымдысы қазақ тілінің мәртебесіне бағытталды. Яғни қазақ тілін жақсы білетін азаматтарға басымдық беру мемлекеттік тілді жақсы білетін өзге ұлт өкілдерін қолдау өзектілігін жоймайды. Президенттің айтқаны осындағы тіл үшін шырылдап жүрген елдің мемлекеттік тілдің жанашырларының баршасын көгендегі нәрселерін деп түсте ойлаймын. Жалпы енді тіл мәселесі кез келген мемлекеттің өзекті мәселелерінің бірі. Мемлекеттік тілдің мәселе ретінде бүгінгі күннің өзекті мәселесі ретінде көтеріліп жатыр. Бір шындығында бір өкінішті нәрсе сияқты. Себебі біз мемлекет болғаннан кейін жалғыз тіл мемлекеттік тіл болу керек. Оның аяғына тік тұрып қолданыс аясын кеңейгенін барлығымыз қалаймыз. Тіпті іс қағаздарын жүргіземіз деген уәделердің барлығы да кейін кездерде аяқ сығалып жатқандар да бар. Соның барлығын атқаратын өзіміз сияқты азаматтар сияқты. Сол өзіміз сияқты азаматтар кез келген маман қазақ тілінің мемлекеттік тілдің дамуына үлес қосса, іс алға жылы жетін сияқты. COVID-19 өтпелі қиындық уақытша сынақ. Бұл мемлекет басшысы ана тілі басылымына берген сұхбатынан. Әлемді дендеген індеттен басталған әңгімесі экономикалық ахуалмен жалғасты. Ұлт басшысы індетпен экономикалық дағдарыстан кейін қалай дамимыз, не істеуіміз керек деген мәселеге баса мән беру қажеттілігін еске салды. Сұхбатында президент еңбек адамы мен қазақ тілінің мәртебесін көтеруде басымдық беру қажет екендігін атап айтты. Сондай-ақ еңбегі табыс үшін берілетін еңбек даңқы орденінің мәртебесін көтеру жөнінде шешім қабылданғанын тілге тиек етті. Журналист көтерген тағы бір мәселе бойынша ұлттар мозаикасына қатысты пікірінде бүкпесі жеткізді. Бейбіт жиындар мен демократия жайында да сөз қозғалды. Көш бастаған тұлға сұхбат соңында ащы да болса айтайын. Біз қазақтар осынау алмағайып күрделі әлемде түптеп келгенде ешкімге соншалықты қажет емеспіз. Өз мемлекетімізге ғана қажетпіз. Осы бір қарапайым қағиданы ешқашан естен шығармауымыз қажет деді. Қазақ халқының тағдыры тарих таразысында тұр. Қыстың қамын жазды ойла. Алматы облысында жылыту маусымына дайындық басталды. Биыл қатты отынға жетісулықтар қажеттілігі 1 350 000 тонна. Таршылық болмауы қажет. Бұл бағыттағы аудан қаладағы шаруаларды бүгін облыс әкімінің бірінші орынбасары Ләззат Тұрлашев пысықтады. Онлайн байланысқа шығып жауаптыларға нұсқау тапсырмалар берді. Топтура 5 ай қалды, көмір тасып от жағу кезеңі басталады. Ал қазір қажетті қорды нақ жинап алар шақ. Биыл жетісулықтарға 1 миллион тонна қатты отын қажет. Аз емес, шырылдауық шегірткенің күнін кешіп қалмау үшін бүгіннен қамдану керек. Ләззат Тұрлашев осы мәселені аудан әкімдеріне бас айтты. Үйдеге барып тұрып, көмір алу қажеттігін ертең қыс келетін тағы да есіне салып, қазірден бастап көмірді тасытпасаңыздар, жылда өздеріңіз білесіздер. Бірінші аяз түскенде елдің бәрі көмірге келеді. Соң көмір жетпейді, көмірдің бағасы өседі, сол көмірдің айналып кеп тапшылығын тудырады. Бірінші қыс түскен кезде 3-5 тонна көмірі болса, кейін жарғыра жеңіл болады, өздеріңіз білесіздер.
қысқа қамданып, білек сыбана кірісер жаруа болғаны емес. Биылғы маусымда 105 көп қабатты тұрғын үйді орталық жылуға, тағы 94-ін газға қосу межесі тұр. Соңғысы бойынша Ескелді ауданы Қарабұлақ кентіне көгілдір отын келеді. 1,4 миллиард теңге бөлініпті. Тұрлашев әр тиынын тиімді жұмсауды тапсырды. Өткен жылдың маусымда Талғар, Ұйғыр, Ақсу ауданында отын қоры тапшы болған. Олқылықтар биыл да қайталанбауы тиіс. И какие-то конкретные меры предлагаете? Жылда бір мәселе қайталанады. Тапшылық болмау керек қой. Қаржы жоқ емес, бөлініп жатыр. Әлі 4-5 ай бар. Әкімдер ширақ қимылдап, отымды ұйымдастыру керек. Қақаған қыста өздеріңіз көмірсіз отырмайсыздар. Екінші мәселе ОБТ. Облыста жүргізіліп жатқанына 4 күн. 6000-ден аса түлек тестілеуде білімін таразыға салды. Ал 55-і сүрінді. Қолығын асырам, телефонын жасырамын деп, тыйым салынған заттармен ұсталып қалған. Жалпы саладағы алғашқы нәтиже жаман емес. Қорытындысы 5-ші шілдеде белгілі болады. Показатель не хороший, но самое главное мы проводим. Алғашқы нәтижелер шықты. Жаман емес. 16 пункте тестілеуді ұйымдастырдық. Аудиторияларда бақылау камералары кіреберісте санитайзерлер жұмыс істеп тұр. Барлығы талапқа сай өтуде. Өкінішке қарай 55 бала сол тәртіпті бұзып шеттетіліп қалды. Селекторда қаралған соңғы мәселе COVID-19 сағат күн санап өсіп барады. Облыстың бас санитары өңірдегі жағдай қауіпті деді. Тестілеу орталықтарына жүгінгендер саны артқан. Әсіресе Қарасай, Жамбыл ауданында жағдай күрделі. Науқастарға медқызметті ұтымды ұйымдастыруда облыстың бас дәрігері мен аудан әкімі салғырттық танытқан. Бізде ертең обратно костюм керек болады, перчатка керек болады, пробирка керек болады. Осының бәріне ақша сұрай беріңдер деп уже айтқам. Значит, облздрав еще раз запишите. Вы дайте нормальные расчеты, проверенные, с потребностями. Камжат Мухамеджан, Мәди Байбосын, Житсу Арнасы, Талдықорған. Қапшағай қалалық ауруханасына меценат ретро автоколік сыйлады. Аймаққа белгілі кәсіпкер Мұрат Сергебаев ретро мұражайдағы бір көлікті жедел жәрдем қызметіне, тұрғындар игілігіне арнауды жөн көрді. Айта кетейік, кәсіпкер бұл ерекше көлік салонын өткен жылы ашыпты. Мұнда «Жигули», «ГАЗ-69», «ВАЗ-2101» сынды көне көліктің түр-түрі бар. Арнайы медицина қызметіне лайықтап жабдықталған темір тұлпар қала әкімі Нұрлан Құматаевтың қатысуымен салтанатты түрде емде орталығы басшысына табысталды. Аталған ерекше көлік ауруханаға сол сәтте жеткізілді. Тіпті алғашқы қоңырау бойынша бірден тұрғындарға жәрдем көрсетуге жөнелтілді. Сегодня свидетельство тому, что нам дали машину. Бізге берілген мына көлік демеушілік тарапынан. Біз бұны сұраған жоқпыз. Алайда жомарт азамат емханаға қолдау көрсетуді жөн көрді. Бұл Мұрат Амантайұлының алғашқы көмегі емес. Ол біздің емханаға дәрі-дәрмек тіпті керекті құрал жабдықтарды да әкеліп тұрады. Вот это заболевание, которое коронавирус. Дәл қазір мына елді дендеген індет барлығымызды әбігерге салды. Ең бірінші кезекте медицина қызметкерлерін. Мен оларға алғыс айтқым келеді. Өз бастарын қатерге тігіп жүр. Егер қолында қаржысы бар азаматтар осылай қолдау көрсетсе, барлығынан жеңіл өтеміз. Бәрін жеңеміз. Жұмыс берушінің қызметкерлерінен COVID жұқтырған туралы анықтама сұрауға құқысы жоқ. Қызметкерлердің өз қаражатынан медициналық тестілеуден өту еңбек заңнамасында қарастырылмаған. Бұны әлеуметтік қорғау министрі Біржан Нұрымбетов айтты. Үш ай карантиннен кейін жұмысқа шыққан қазақстандықтардан жұмыс берушілер анықтама талап ете бастаған. Оны тапсырудың құны 10,000 теңгеден басталды. Ал пандемия кезінде елімізде 700,000-дай адам жұмыссыз жүргенін ескерсек, бұл қаражатты табу бәріне бірдей оңай емес. Еңбек кодексіне сай жұмыс беруші кәсіби тәуелденудің алдын алуға міндетті. Оған қол астындағы қызметкерлердің денсаулығы да кіреді. Сондықтан ұжым қауіпсіздігі үшін осындай талап қоюы мүмкін деді Біржан Нұрымбетов. Работодатели просят, требуют, чтобы работать. Еңбек заңнамасына сай қызметкерлер өз есебіне медициналық тексерістен өтуге міндетті емес. Тек өндірісті қызметке байланысты міндетті медициналық тексеруден өту деген бар. Ол жұмыс ауысымы алдында кәсіпорын есебінен жасалатын бақылаулар. Бұл басқа жайт. Қазір кеңседе істейтіндердің барлығын қашықтан жұмыс істеуге жіберу керек. Оған мүмкіндік болмаса, санитарлық талаптарды қатаң сақтауы тиіс. Денсаулық сақтау министрі Елжан Біртанов қызметінен босады. Бұл туралы Ақорданың баспасөз қызметі хабарлайды.
Елжан Амантайлы 49 жаста, 2017 жылдың 25-ші қаңтарынан денсаулық сақтау министр қызметін атқарды. Таяуда жұқтырып қашықтан жұмыс істеуге кеткен. Орында министр болып Алексей Цой тағайындалды. Шелектік шаруалар шағымданды. Су жоқ. Оңдаған гектар алқаптың аңқасы кеуіп тұр. Еккен егін қурап, күткен өнім шықпай қалуы мүмкін. Сенгендері үлкен Алматы ғана алады. Көктемде жұмысы қайта жанданғанда қуанған. Жаз бойы суға қарық боламыз деп, ерте көктем еңбекке кіріскен. Алайда уәде етілген су әлі жоқ деп, ашынады диқандар. Жан айқайларын түсірілім тобы тыңдап қайтты. Мен істеп атқанымға 30 жыл болды. Жерді істеп атқанымызға. Осы бақтың проблемасы год за годом жылдан жылға көбейіп отыр. Былтыр жиналған су биылда жиналған. Март айында бізге айтқан жоқ, хатта берген жоқ, су жетпейді деп. Біреу кредит алды, біреу бір жөні қарыз қалды ақшаға, бәріне жеріне егіп қойдық. Енді қазір су алатын уақытта біздің заявкаларын қысқартып, суларын бермей отыр. Мұндай қиын жағдайға Арызгүлден бөлек 50-ден аса шаруа қожалық түскен. Шелектік диқандар биыл бір бос жер қалдырмай егін егіпті. Көктемде іске қосылған үлкен Алматы өлімен суаруды жоспарлапты. Алайда әлі күнге дейін өнімді суаруға тіршілік нәрін ала алмай отыр. Тұрғындар шағымдарын айтып алдымен үлкен Алматы көлі өкілдеріне жүгініпті. Жауаптылар мұндай жағдай тау өзендері суының азаюынан болғанын жеткізген. У нас в районе, нашем Казахском районе. Біздің ауданда биыл қиын жағдай болып тұр. Су бермей отыр. Кеше Есік қаласында жиналыс өтті. Бізге су жібереміз деп уәде еткен, бірақ әлі жоқ. Барлық адамдар не істерін білмей отыр. Тұрғындардың шағымын тыңдаған соң түсірілім тобы үлкен Алматы каналының шелек бөлімшесі директорына барды. Нұрғожа Жұсанбаев аумақта судың қажеттілігі секундына 41 текше метр екенін айтады. Ал қазір үлкен Алматы каналы бастау алатын бар тоғай су қоймасынан секундына 28 текше метр тіршілік нәрі құйылып жатыр екен. 15 апрелде бар тоғай су қоймасында 295 миллион текше метр су жиналды. Ол 320 жылдағы жиналып жүрген сол объем. Биыл судың мына шаруа қожалықтарының суға тапшылық болып жатқаны биыл өзі бүткіл Қазақстан бойынша мына таудан келетін су кемей жатыр. Приток дейді оны. Қожалық иелері мұндай көрсеткіштерге сенуден қалған. Айтуларынша бар тоғай су қоймасындағы жиналған су барлығына да жеткілікті. Тек оның қайда ағып кетіп жатқаны белгісіз деп отыр. Үлкен Алматы каналының басшылары мен инженерлері фермерлердің бұл проблемасын жақсы білет. Тіптен бұған дейін өздері келіп, мән-жайды көріп білген. Шаруаларға су ағынын бір аптада қалпына келтіреміз деп уәде етті дейді кәсіпкер Асан Абаев. Дегенмен одан бері ешқандай өзгеріс байқалмапты. Ал бұл мәселенің шешілуінің кешеуілдеуі егіннің көп бөлігінің қурап, өнімнің азаюына әкеп соқтыруы мүмкін. Амина Құдайберген, Адель Ақжаркенова, Жетісу арнасы. Шартарап тұшол өтейік. Бүгінде әлемде 9 миллион 600 мыңнан аса адам коронавирус шоқтырды. Дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымының мәліметіне сүйенсек, індеттен 485 мың адам көз жұмған. Дәрігерлер 5 миллион 200 мың науқасты айықтырып, қатарға қосыпты. Әлем жаңалықтары келесі топтамада. Германия шектеу шараларын қайта күшейтті. Мұндағы екі аймақ карантинге жабылды. Гютерслондағы ет комбинатындағы қызметкерлер жаппай коронавирусқа шалдыққан. Бұл округте 365 мың халық тұрады. Бүгіннен бастап онда музей, театр, фитнес орталықтар жұмысын тоқтатады. Дәріханалар мен дүкендер ғана ашық болады. Екі адамнан артық жиналуға тыйым салынған. Тіпті кейбір тұрғын үйлерді тормен қоршап қойған. Бірінші шілдеден бастап Түркияның барлық әуежайларында коронавирус инфекциясын анықтайтын тест орталықтары ашылады. Бұл туралы Түркия мәдениет және туризм министрі мәлімдеді. Мехмет Нури Эрсойдың айтуынша, пандемия кезінде елдегі тұрғындар мен қонақтардың денсаулығын қорғауға ерекше мән беріледі. Бүгінде бұл елде қауіпсіз туризм сертификатын алған 727 қонақ үй мен 900 мейрамхана бар. Жалпы Түркия COVID-19-дан қорғану шаралары шеңберінде еуропалық деңгейде сертификатталған объектілері көп. Ең қауіпсіз ел.
Швейцариялық Фредди Нок тағыда рекорд жаңартты. Ол Женевы маңындағы Лес Диаблерецте бірден үш түрлі қойылым бойынша әлемдік рекорд орнатқан. Фредди 39,1 градустық болат кабелмен 40 метрді жүріп өтті. Кейін дәл сол жерден 175,4 метр бейіктікте орналасқан кабелде 367 метрге көтерілді. Тағы ерекше дөңгелекте секірме түрінде 151 метрді жүріп өткен. Жалпы әлемдік рекорд тізімінде бұл қойылымға дейін оның 22 рекорды тіркелген. Топтаманы ғалымтор ақпараттарымен дайындаған Меруерт Қыдырбайқызы, Жетісу арнасы. Ардагер журналист дүниеден озды. Бүгін 97 жасқа қараған шағында Ұлы Отан соғыс ардагері Ғайыс Егенбердиев көз жұмды. Ол 1924 жылы 17 наурызда Қызылорда облысы Жаңақорған ауданы Ағұйық елді мекенінде туған. Мектеп бітіріп, 1942 жылы соғысқа аттанды. Бірінші, екінші Беларусь, үшінші Балтық бойы майдандарына қатысқан. Рига қаласында азат етіп, шығыс Пруссияға жеткен соғыс бітеді. 1947 жылы елге оралып, Қазақ ұлттық университетінің журналистика факультетіне оқуға түседі. Социалист Қазақстан, Октябрь туы газетінде қызмет атқарып, 30 жыл саналы ғұмырын журналистика саласына арнады. Көз тірісінде бірінші дәрежелі отан соғысы, Қызыл жұлдыз ордені, еңбектегі ерлігі үшін медальдармен марапатталды. Бүгін алаш қайраткері қазақ әдебиетінің жарық жұлдызы Мағжан Жұмабаев туған күні. Лирик ақын 20-шы ғасырдың басында қазақ әдебиетінің көгінде жарқырай жайнаған жарық жұлдыз. Бүгінде ақынның өмірімен оның атын арқаламаса да, өмірінен сәл де болса ұқсастық табылған кейіпкер жайлы тілші тарқатады. Абақтыда айдан күннен жаңылдым, сарғайдым ғой сардаламды сағындым, қарашығым құлыным деп зарлаған алыстағы сорланамды сағындым. Мағжанның мағжан жырларын жастанып өскеннің бірі Медет Жұмабай, тегі де ұқсас, бірақ екі азамат арасындағы байланыс бұл ғана емес. Мәселен, алаш қайраткері 1893 жылы дүниеге келсе, Медет Жұмабай араға туп-тура бір ғасыр салып туған. Айтуынша, есімінде есіл ер құрметіне қоймақшы болыпты. Атам Жұмабай әдебиетке жақын кісі болды. Бес ғасыр деген кітапты жатқа білді. Мағжанның да жырларын жатқа айтып отыратын. Мен туылған кезде есімімді Мағжан қоймақшы болыпты. Кейін ойланып, өте ауыр боп кетеді деген себепті атымды өзгертсе керек, Медет қойып. Колледж қабырғасында жүргенде курстық жұмысты жетекшім тапсырған. Зерттеу барысында Мағжан Жұмабаевтың тек қана фамилиям ғана емес, басқа да ерекшеліктері ұқсастығын білдім. Ақынмен аттас болса да арда азаматпен ұқсастық бар. Алаш көсеміне еліктеп көсіліп өлең жазады. Жазушылық қырыда жоқ емес. Ең бастысы әдебиетпен журналистиканы қатар арқалап жүр. Ол аз десеңіз, екі Жұмабаев та қазақ тілінен сабақ беріпті. Мұғалім болып сабақ бердім 79 мектеп гимназиясында Алматы қаласында. Кейін ақындықта шығармашылыққа бір табан жақынмын. Енді бұл мен бұны мақтан тұтам. Бір ерекше енді сөзбен айтып жеткізуге келмес дүние. Мағжанға тартқан жастардың мақтанатын жөні бар. Себебі өр тұлға өз заманында қазақ руханиятының өрлеуіне үлкен үлес қосты. Тек публицистика, поэзия, журналистикадан ғана емес, аудармашы, ағартушы ретінде де өз таңбасын қалдырды. Мысалы Мағжанның химиядан аударған аудармалары бар, математика туралы аудармалар, оқулықтар аударды, физика оқулықтарын аударды, сонымен бірге жаралыстану туралы оқулықтар аударды. Және де басқа азаматтық қоғамның үндерін аударып, кітапша етіп, күншығыс баспасына шығарды. Ал осының бәрінде негізі қазақы ұлттық болмысқа ие дүниелер болатын. Ал бұны қазіргі ұрпақтар жетпей отыр. Осы қырын зерттейтін арнайы жастар шығу керек. Олар біріншіден төте жазуды үйрену керек. Өйткені оның еңбектерінің бәрі архивте төте жазумен сақталып отыр. Не көрсемде алыш үшін көргенім, маған атақ ұлтым үшін өлгенім. Қазақтың дара перзенті тірісінде осылай орандатты. Бұл жай сөз емес, шынайы ант еді. Қуатты қаламгер 1938 жылы халық жауы атанып, ату жазасына есілді. Жаланың негізгі себебі халқына деген шексіз махаббат пен адал еңбек екені айтпаса да аян. Елдана Серікбайқызы, Айзада Оразалы, Ерлан Азанбай, Жетісу телеарнасы. Қымбатты көрермен, бүгінге келіп түскен ақпараттар легі осымен тәмәм. Келесі эфирде жолыққанша, амандық болсын.